Жамбыл облысындағы жарылыстан соң Нұрлан Ермекбаев бүгін отставкаға кетті. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Нұрлан Ермекбаевтың қызметтен босату жөніндегі рапортын қарастырып, өтінішін қабылдады. Ал оның орнына қорғаныс министрі болып генерал-лейтенант Мұрат Бектанов тағайындалды. Нұрлан Ермекбаев қорғаныс министрі болған тұста Қазақстанда бір емес, екі рет әскери қойма жарылды. 2019 жылдың 24 маусымында Арыс қаласында оқ-дәрі қоймасынан өрт шығып, артынан бірнеше рет жарылған. Сол жылы президенттен қатаң сөгіс алған Нұрлан Ермекбаев қалған оқ-дәрілерді ауылдан шалғай жерлерге көшіреміз деп мәлімдеген еді. Алайда Арыс қаласынан соң оқ-дәрілерді алысқа емес, елді мекендердің маңындағы қоймаға апарғаны 4 күн бұрын Жамбыл облысындағы жойқын жарылыстан соң бүкіл халыққа белгілі болды. 58 жастағы экс-министр бұған дейін біраз жыл Қытайда дипломат болған. Кейіннен сыртқы істер министрлігінде лауазымды қызметтерді атқарған. Ал Ермекбаевтың орнына бүгіннен бастап генерал-лейтенант Мұрат Бектанов келді. Взвод командирінен бастап, жаяу әскердің бас қолбасшысы лауазымына дейін көтерілген Мұрат Бектанов 2019 жылдан бастап Қазақстан қарулы күштерінің бас штабын басқарған.